2022 жылы бізді не күтіп тұр? Жаңа жыл қарсаңында кейбір адамдар француз астрологы, алхимигі және 16 ғасырда өмір сүрген әйгілі дәрігер Нострадамустың болашақ жайлы айтқан болжамдарына сүйенеді. 1555 жылы жарық көрген сәуегелік кітабында Нострадамус әлем келешекте астероидтың соққысынан, су тасқынынан, құрғақшылықтан зардап шегеді деп жазған. Осы себепті елдер қаңырап бос қалады, жаппай аштықтан адамдар қырылады деген болжам қалдырды. Осы және өзге де көріпкелдік тұжымдарды Станкизет ақпараттық агенттігі Қызық ТВ арнасымен бірге назарларыңызға ұсынады. Нострадамус жаһандық жылынумен бірге астероидтың құлауын, тіпті жасанды интеллект технологиясының енуін де болжаған. Француз астролог мен дәрігері інжіл мәліметтерінен және өзі шалдыққан оба ауруынан қатты әсер алған. Оның болжамдары аштыққа және мұңға негізделеді. Нострадамус кітабын шығарғаннан кейін 4 жылдан астам уақыт өтсе де, оның жұмысы әлі күнге дейін өзекті болып тұр. Оның болашаққа қатысты кейбір болжамдарын қарастырып көрейік. Оның тұжырымына сәйкес, әлем астероидтың соққысынан, су тасқынынан, құрғақшылықтан зардап шегеді. Осы себепті елдер қаңырап бос қалады, жаппай аштықтан қырылады. Бұл француз астрологы Нострадамустың 16 ғасырда жасаған болжамдары. Жаһандық жылыну. 1555 жылы Нострадамус климаттың өзгеруі ауқымды болатыны соншалықты, тіпті теңіздегі балықтар жартылай пісіп кететіндей температураға көтерілетінін айтты. Оның болжамынша адамзат 40 жыл бойы жауын-шашын көрмей өтеді. Сарыла күткен жаңбыр жауғанда ірі су тасқыны болып жер бетін адамдардан тазартады. Соңғы жылдар әлем жылынудың, су тасқыны мен құрғақшылықтың жойқын көрінісіне куә болып отыр. Біріккен ұлттар ұйымы адамзатқа арналған қызыл код деп аталатын есепте табиғи апаттар жиі және қарқынды бола түсетінін айтқан еді. Ал Біріккен ұлттар ұйымы өз кезегінде алдағы 20 жылдың ішінде жер 1.5 Цельсий градусқа дейін қызып кетуі мүмкін ескертті. Бұл топшыланған мерзімнен 10 жыл ерте мерзім. Ғалымдар 2030-2052 жылдар аралығында температура 1.5 Цельсий градусқа көтеріледі деген, бірақ қазір бұл 2021-2040 жылдар аралығында болады деп күтіліп отыр. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша 1970 жылдан бастап жаһандық температура соңғы 50 жылдың ішінде 2000 жылға қарағанда тез өскен, ал соңғы 5 жылда 1850 жылдан бері есептелгенде ең ыстық болған. 2021 жылы Батыс Еуропада соңғы 10 жылдықтарда қатты су тасқыны болды. Салдарынан Германия, Бельгия, Люксембург, Швейцария және Нидерландыға қатты жаңбыр жауғаннан кейін 180-нен астам адам қайтыс болған болатын. Осы жаздың басында аптап ыстықта ақш пен канаданың батыс жағалауында жүздеген адамның өмірі қиылды. 300-ден астам адам қайтыс болды және 13 миллионға жуық адам шілде айының соңында қытайдағы хенан провинциясынан басып қалған су тасқынынан зардап шеккен болатын. Жағдайдың нашарлайтыны айдан анық дейді Америка Құрама Штаттарының ұлттық атмосфералық зерттеу орталығының аға климатологы Линда Мирнс. Климаттың өзгеруіне әкелетін салдардың арты жаман дейді ол. Меніңше қауіпсіз жер, жасыратын жер жоқ, деді Линда Мирнс. Инфляциядан туындаған жаппай аштық. Нострадамус сонымен бірге инфляциядан туған жаһандық аштықты болжады. Бұл экономиканың құлдырау жағдайында бағаның өсуіне әкеледі. Нострадамустың айтуынша, жаппай ашаршылық қақтығыстың шиеленісуіне әкеледі, өйткені адамдар климаттың өзгеруіне әсер ететін табиғи ресурстар үшін күреседі. Нострадамус бағаның өсуіне байланысты табиғи ресурстарға қол жеткізу шектелетінін айтты. Осы үшін кейбір тарап негізгі ресурстар үшін соғыс ашуға дайын болады. Бұл өз кезегінде тамақ мөлшерінің азаятынын білдіреді. Азық-түлік саласында дағдарыс орнайды. Бұл террористік топтар мен қылмыстық топтардың қарапайым азаматтар алдында әлсетеді, дейді климаттың өзгеруі туралы Біріккен ұлттар ұйымының негіздемелік конвенциясының атқарушы хатшысы Патрисия Испиноза. Астероид соққысы. Нострадамус сонымен бірге 1555 жылы жерді астероид басып қалып, жаппай өлімге келеді деп болжаған. Астролог болжамдарынан бұл соққа қашан болатыны белгісіз, бірақ онда ұлы от аспаннан түсетіні көрсетілген. Нострадамус жерге бірінші астероидтың құлайды деген болжамын айтқан болатын. Бүгінгі күнде НАСА әр 2000 жыл сайын үлкен астероид пайда болатынын ескертіп отырады. Соңғы рет астероид жерден 19 мың километр қашықтықта ұшып өтті. Бұл планетаға көптеген геостационарлық спутниктерге қарағанда әлдеқайда жақын. Бірақ жерге ешқандай қауіп төнген жоқ, өйткені 2021 GW4 деп аталатын астероид қауіпсіз қашықтықта өтті және атмосфераға мүлдем жақындамады.
технология мен жасанды интеллекттің қуаты. Нострадамус жасанды интеллектің дамитынын шамамен 500 жыл бұрын болжаған. Технология соңғы бірнеше онжылықта қарштап дами түсті, сондықтан жақын арада не болатын айту қиын. Бірақ Нострадамус жасанды интеллект технологиясының дамуы арқылы адамдар мәңгі өлмейтін болады деген болжам айтқан еді. Әлем Тесла компаниясының бас директоры Илон Маск келесі жылы қауіпті іш пыстырарлық жұмыстағы адамдарды ауыстыру үшін гуманоидты роботты іске қосатынын жариялаған еді. Достар, біздің каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.